жылдың 17-ші қаңтарында Түркістан сазды драма театрында Нұротан халықтық демократиялық партиясының Түркістан қалалық партия ұйымының 16-ші конференциясы болып өтті. Конференцияның төралқа құрамында қала әкімі Қайрат Молдасейітов, қалалық мәслихат хатшысы Ғани Рысбеков, Қазақстан Республикасы парламент мәжілісінің депутаты Төлебек Османбетов, Нұротан халықтық демократиялық партиясы саяси кеңесінің мүшесі Нұрбах Рүстемов сынды азаматтар бар. Күн тәртібіндегі мәселелердің бірі филиалдың саяси кеңесінің есептік кезеңдегі жұмысы мен алдағы кезеңдегі міндеттері туралы Ғани Рысбеков баяндама жасап өтті. Онан соң бақылау комиссиясының есебі баяндалды. Қорыта айтқанда, құрметті әріптестер, кезінде 2030 жылға дейінгі қабылданған біздің бағдарлама болатын Қазақстан 2030 деген соның толықтыру ретінде деп түсіну керек біз 2020 жылға дейін біздің инновациялық бағдарламамызды үкімет қабылдаған оны енді партия білесіздер ғой, үкімет ол партиядан шығып отқан нәрсе депті, парламенттік тип болғаннан кейін барып қазір партиямыздың. Солай болатын болса, біздің де енді қазіргі осы бәсекелес заманға лайық партия болып, әрине әрбір қазақстандық, әрбір партия мүшесі сол бәсекелеске сай лайық болу керекпіз. Соның үшін жаңағы біздің партиялық ұйымдар соған нақты жұмыс атқару керек. Бір кісідей осындай жұмысқа белсенді қатысу керекпіз. Оның үшін жаңағы біздің тек қана партиямыз, әрбір мүшеміз, әрбір азаматымыз осындай бәсекелестік заманында сәйкес азамат болып өсу керек. Біздің производствомыз болсын, жалпы мекемелеріміз болсын, жұмыс істеп жатқан жеріміз болсын, медицинамыз болсын, мынау біздің бала бақшаларымыз, балаларының жас өспірімдеріміздің өсуі деген сондай олай ел дүние жүзінде танымалы ел болатын болсақ, дүние жүзінде біз осындай бәсекелеске сай мемлекет, сай общество, қоғам болып құрылу керекпіз. Сол үшін соған біздің қазіргі партия жұмысының бәрін осы бағыты осындай үлкен бағдарламаға сәйкес болып өссек деген сондай бақыт қойып отырмыз. Ол жаңағы ауылды қолдау, ауылды жұмыста осындай, одан кейін бар демографиялық проблемаларды дейміз, одан кейін бар жас аналарды қолдау бар оның ішіндегі. Сол біздің жаңағы 70 жалпы біздің бала өлімін 30%-ға кеміту деп отырмыз. Сол жұмысқа біздің әрбір азаматымыз, әрбір соған сол жерлерде істеп жүрген партия мүшелері соған белсенді қатысу керек, соған ұйымдастыру жұмыстарын өткізу керек. Былтырғы өткен жыл еліміз үшін өте ерекше табысты жыл болды. Оған дәлел елімізде өткен саммит. Бұл 11 жылдан кейін саммит мүшелерінің басын біріктіріп, біздің елімізде бас қосуы мемлекеттің мәртебесін, халықтың патриоттық сезімін бір серпілтіп тастады. Дәл осындай тағы бір абыройлы, жауапты алда келе жатқан Азиада ойындары да біздің елде өткізілетін болса, биылғы тағы бір ерекшелік мемлекет президентінің өкілеттігін 2020 жылға дейін ұзарту туралы өтетін референдум. Жиналыс барысында бұл да тілге тиек етілді. Қазақстан Республикасының Еуропа қауіпсіздік ынтымақтастық ұйымына мүше болуы, 2010 жылы оны басқаруы және саммит елордамыз Астанада жоғары деңгейде өтуі, саммитте бүкіл дүниені толғандырған мәселелердің шешілуі барлығы егемен еліміздің беделі күнден күнге жоғалып отырғанын дәлелдейді. Сондықтан бұл біз үшін мың жылдықта алғашқы саммит қана емес, мың жылда бір рет болатын тарихи жағдай. Бірін бірі жылдар бойы көрмей келген ел басшыларының басы қосылып мәмілеге келді. Еуропа мен Азия ұғымы біріктіріліп, қауіпсіздіктің кеңістігі кеңейді. Тәуелсіздігімізді 19 жыл ішінде Қазақстан өзінің тұңғыш президенті Назарбаевтың аса көрнекті көзбасшылығының арқасында кешегі кеңес одағының кенжелеп қалған қиыр өңірінен экономикалық жағынан қуатты, демократия тұрғысынан серпінді дамып келе жатқан мемлекетке, сыйлы өңірлі державаға және халықаралық қоғамдастықтың беделді мүшесіне айналды. Құрметті Түркістан елі, бүгін халықтық демократиялық Нұр Отан партиясының конференциясы болды. Бұл конференция ойдағыдай өтті. Жалпы бұның ішіндегі тематикасы, болмаса тақырыбы дейміз, ол халықтық болғаннан кейін тек халықтың қамын ойлаудағы мәселелер шешілу керек. Осы жақында ғана Нұр Отан партиясының орталығынан ауыз су мәселесін көтеріп,
халықтың ауызсу мәселесі қандай болып жатыр, қалай болмақ, келешекте не істейміз деген мағынамен бір үлкен комиссия келіп кетті. Олардың да Түркістан үшін, сіздер үшін, халық үшін істеп жатқан еңбегі орасан зор. Келешекте осы мәселені шешу үшін үлкен комиссияға жолдап, ол комиссия осы су мәселесін, ауыз су мәселесін, таза су бағдарламасын орындауға біраз жұмыстар жасамақшы. Басқосы соңында Нұр Отан халықтық демократиялық партиясы, оңтүстік Қазақстан облыстық 17-ші кезекті конференциясына делегаттар сайланды. Қаламыздағы партия филиалының төрағасы болып Ғани Рысбеков бірауыздан қайта сайланды. Шын мәнінде барлығы алдағы уақыттың еншісінде. Халық үшін жайлы жағдайлар жасалып жатса, ол мемлекеттің одан әрі қарыштап, дамуына үлкен серпіліс береді. Динара Оралова, Антон Лещенко, Тұран, Түркістан.